Өтебаева Ардақ Асқарқызы. Зертханалық жұмысымыздың тақырыбы қатты денелердің тығыздығын анықтау. Зертханалық жұмысымыздың мақсаты мензурка электрондық таразы көмегімен қатты денелердің тығыздығын анықтауды үйрену. Зертханалық жұмысымызға қажетті құрал-жабдықтар. Электрондық таразы, мензурка, массасы әртүрлі денелер қажет. Зертханалық жұмысымыздың барысына сәйкес массасы әртүрлі денелерді электрондық таразыда өлшейміз. Мензурканың бөлік құнын анықтаймыз. Мензуркаға су құйып, оның V1 көлемін анықтаймыз. Жіпке байланған денені мензуркаға түсіру арқылы сұйықтықтың V2 көлемін есептейміз. Көлемін табу үшін V=V1 формуласымен есептейміз. Қатты дененің тығыздығын ρm/V формуласы арқылы есептейміз. Қатты заттар тығыздығы кестесі бойынша дененің жасалынған тығыздығын анықтаймыз. Өлшеулер мен нәтижелерді кестеге түсіреміз. Заттар тығыздығына байланысты зерттеулік талдау жұмысын жүргіземіз.